астана экономикалық форумына келген қадырлы қонақтың бірі тегі жапон ел америкалық ғалым әлем жаратылысын түсіндіретін струн теориясының авторы танымал футуролог митио каку әлемге әйгілі тұлға біздің арнамызға арнайы келіп ашық пікір алаңына айналған сұхбат бағдарламасының қонағы болды ғұлама ғалым 2027 жылы бүкіл әлемде адамдар ми қыртысындағы естеліктері мен арқылы бір біріне жібере алатын сайтын дәлдеп жүрім сонымен қатар митеом каку 2040 жылы технология саласы іргелі дамып арнайы бағдарламалар көмегімен қолдан заттар жасауға мүмкіндік туады дейді атақты физиктің эксклюзивті сұхбатын бүгін кешке сағат 1925-те жиырма аласыздар